Саламатсыңар балдар. Физика сабағы бойынша 8-ші класстар үшін телесабағымызды баштайлы. Өтілген сабақта идеалды газ, газ завалының параметрлері, идеал газ завалының теңдемесі деген теманы өткенбіз. Қысқаша тоқталып кетелі. Газдың басымы біз білгендей P тамасымен белгілейіз, формуласы N0, KT. Бұл жерде N0 көлем бір дегенде молекуларын саны, G молекуларын концентрациясы, T біз білгенде абсолюттық температура, K пропорционалды коэффициент, Больцман тұрақтылығы, ал сан мәнісі 1,38 көйті ондың -23 дәрежесіндағы жоль бөлу кельвинге барабар. Затты 1 градус Цельсийге, же 1 кельвинге ысытуда керектелген энергия 1,38 көйті ондың -23 дәрежесіндағы жолға барабар болған тұрақты санды түшінеміз. Сұйықтықтардың жана газдардың ішкі басымын есептеу үшін манометр деп аталған құрал менен қолданамыз. Метал манометрі көрсетілген. Мындай манометрлерін негізгі бөлігі болып, жа түрінде иілген метал түтігі 1. Есептелет, анын бір ұчу тұйықталған. Алеми екінші ұчу, басым өлчі ұчу идиш 4. Арқылу байланышқан. Басым чоңығында түтік түзілі баштайды. Анын жабық ұчының қимылы тишчелер 3-тін жана рычаг 5-тін жардамын арқасында прибордың шкаласының жанында қимылдап тұрған 2 жебеге беріледі. Басым азайғанда түтік өзінің серпілгіштілік натыжасында мұрдағы абалына келеді. Алеми жебе болса шкаланың 0 санын көрсетеді. Сұйықтарын жана газдарын басын қолданылышы. Өткен сабақта айтып кеткеміз. Мисалы дағы тоқтолсоқ, автобустарын ешіктері ошол газдың басымының, башқа жетіна газдың қысылышында, кенейшінде ошол ешіктердің ашылыш жабылышы ұшыл принципменен іштейткен. Ошын дойлы камаздарды кузовтары көтерліш үшін ошол газдың басымын тасир астында алар көтерілуд же түшірілуд. Газ. Сейректелген газдарда молекуларын ортосында қаралық, молекуларын өз өлчөмінде қаранда көп есе чоңдық қылады. Ошондықтан молекуларын өз әрекеттеші күчі жоқ қойесе, жана молекуларын кинетикалық энергиясы алардың өз әрекеттеші үсінің потенциалдық энергиясынан бір қила чоң болады. Мындай үшірді газдардың молекуларының өте кичинекей қату шаршалар деп қарауға болады. Ошондықтан, жөнекөй болсын үшін, илімде реалдық газдың орнына анын физикалық моделі қатарында идеалдық газ алынады. Демек, идеалдық газ деген бұл, идеалдық газды қарауменен анын молекуларын ортосындағы өз әрекеттеші күштері жана молекуларын өздік көлемін еске албайды екеміз балдар. Алеми реалдық газда болса, сүретті көріп тұрғандай молекулалардың ортосындағы өз әрекеттесу күштері бар екен. Демек, реалдық газдардың молекулалардың өз әрекеттесу күштері өте татал болады екен. Ошон үшін біз жөнөкөйлөтүп, идеалдық газ ойыбыздан алат екенбіз. Газ абалын параметрлі. Бізге белгілі болғандай, ар кандай газдың абалы, анын элеген көлемі V, жасаған басымы P жана температурасы T менен анықталады. Бұл чоңдықтар газ абалын параметрлері деп аталады. Газдың абалын мінөздөөчү бұл параметрлерді өз ара байланыштыруучу теңдеме газ абалынын теңдемеси деп аталады. Демек, бұл үш чоңдық көлем, басым, температура макропараметрлерді болады екен. Идеалды газ абалының теңдемесін негізгі 3 макропараметрлермен анықтайды екенбіз. Басы менен, көлем менен, жана температура менен.
Идеалды газ авалын теңдемеси биринчилерден болуп Дмитрий Иванович Менделеев менен Бенуал Пол Эмиль Клаперон ушул теңдемени эсептеп чыгарышкан. Муну идеал газ авалын теңдемеси же Менделеев Клаперон теңдемеси деп айтсак болот. Анын формуласы PV барабар M бөлүнгөн μ RT. Бул формула кайдан келип чыкты, балдар? Биз газдын басымдын формуласын билебиз. Биринчи P барабар N нолевой КТ. Бул жерде концентрациянын формуласы. Экинчи N нолевой барабар N бөлүнгөн V. Ушул концентрациянын ордуна өзүнүн формуласын койсок, үчүнчү формулабыз PV барабар N КТ болуп калат. Бул жерде чоң N бул молекулардын саны. Анын өзүнүн формуласы N барабар M бөлүнгөн μ NA. Анда ошол молекулардын санын өзүнүн формуласын N'дин ордуна кое турган болсок, формулабыз төмөнкү барабар болуп калат. PV барабар масса бөлүнгөн μ көбөйтү N КТ. Бул жерде NA Авогадро турактуулугу, K Больцман турактуулугу. Экөөнүн көбөйтүндүсү бизге R универсал газ турактуулугун белгилеткен. Анын сан мааниси 8,31 джоль бөлү моль кельвинге барабар болот экен. Ошентип биз идеал газ абалынын теңдемеси, башкача айтканда Менделеев Клаперон теңдемесин чыгарып алдык. Эми ушул негизги Менделеев Клаперон теңдемесинен ар бир чоңдуктарды таап алабыз. Себеби маселе чыгарганда бул формулалар бизге абдан керек болот. Ар кандай газдын каалаган массасы үчүн абал теңдемеси же Менделеев Клаперон теңдемеси деп аталат экен. Мисалы, эгерде басымды таба турган болсок, P барабар mRT бөлүнгөн μ V'га барабар болот экен. Көлөмдү таба турган болсок, V барабар mRT бөлүнгөн μ P болот. Моль масса μ'ну таба турган болсок, формулабыз μ барабар mRT бөлүнгөн PV. Заттын массасын таба турган болсок, m барабар PV μ бөлүнгөн RT. Абсолюттук температуранын формуласы T барабар PV μ бөлүнгөн mR. Ушул формулаларды, балдар, эсиңерге түйүп, жазып алгыла. Бул формулалар негизинде маселелерди чыгарганыңарга жеңил болот. Эми жаңы темабыз, балдар, газ закондору. Бул темада Боль-Мариот закону, Гей-Люсактын закону, Шарль закондору менен таанышабыз. Кайсы бир параметр турактуу сакталган термодинамикалык процесстер изопроцесстер деп аталат. Демек, изопроцесстер негизинен 3 түргө бөлүнөт экен. Биринчиси изотермалык процесс, температура турактуу кези, изобаралык процесс, басым турактуу кези, изохоралык процесс. Демек, кайсы бир параметр турактуу болсо, калган 2 параметрлердин өз ара байланыштарын карап өтөт экенбиз. Ал үчүн биз Менделеев Клаперон негизги теңдемесин алабыз. PV барабар масса бөлүнгөн μ RT. Эгерде биз 1 моль газ үчүн, башкача айтканда масса бөлүнгөн μ барабар 1ге барабар болсо, анда идеал газдын абалыбыздын теңдемеси төмөнкү барабар болот. PV 0 барабар RT. Бул жерде R универсал газ турактуулугу, бул да турактуу сан. Анда теңдемебизде негизинен PVT 3 параметрдин бирөө турактуу болуп, калган экөөнүн ортосундагы көз карандылыктарды туюндуруучу формулалар газ закондорун бизге берет экен. Биринчи газ закону бул англис окумуштуусу Роберт Мойл, француз окумуштуусу Мариот турактуу температурада басымдын көлөмдөн көз карандылыгын көрсөтүүчү процесс изотермалык деп аталат. Формуласы PV0 барабар RT. Эгерде бул жерде биз температураны константа деп алсак, анда басым көбөйтүлгөн көлөм дагы константа барабар. Анда биздин формулабыз
В1 бөлінген В2 барабар, П2 бөлінген П1-ге барабар болады. Егер де қайшылаш көбейту алсаңар, В1 П1 барабар, В2 П2. Бұл емне дегені білдіреді. Егер де көлем чоң ойсо, басым кішірейеді. Жетес керісінше көлем азайса, басым чоң ойады. Мұны біз графиктен көр аламыз. Графикте көрім тұрғандай, егер де P2-нің мәнісі чоң болғатса, V1-дің мәнісі кішіне болу отады. P1-дің мәнісі кішіне болса, V2 көлімдің мәнісі чоң болу отады. Демек, изотермалық график ұшындай тұрғызылған. Бұл жерде формулада көрім тұрғандай, демек, басым менен көлім бір-біріне тескері пропорциялаш. Башқа чайтқанда басым көбейтсе, көлім кішірейеді. Тескерісінше көлім чоң ойса, басым чоң ойады. Кейінгі закон. Гей-Люсактың законы. Бұл жерде тұрақты басымда температураның көлімден көз қарандылығын көрсетуші процесс изобаралық деп аталады. Негізгі формулауыз PV0 барабар RT. Бұл жерде егер де басым константа болса, анда көлем бөлінген температурадағы константаға барабар болады. Формулауыз төмендей болады. V1 бөлінген V2 барабар, T1 бөлінген T2 болады. Аны графиктен қарасақ, бізге изобара түс сызығын береді екен. Бұл жерде басым тұрақты кезінде көлем менен температура бір-біріне түс пропорциялаш. Демек, көлемі чоң ойса, температура чоң ойады. Температура чоң ойса, көлем де чоң ойады екен. Үшінші закон – Шарльдің законы. Бұл жерде тұрақты көлемді температураның басымдан көз қарандылығын көрсетуші процесс изохоралық деп аталады екен. Негізгі формуласы PV 0 барабар RT. Ұшыл жерде егер де көлем константаға барабар болса, анда басымның температураның қатысы дағы константа болады екен. Формуласы төменгі орылы. T1 бөлінген T2 барабар, P1 бөлінген P2. Мұны графиктен көріп тұрған болсақ, бұл дағы графикті көріп тұрғандай, көлем константа болғанда басымдың температурадан көз қарандылығы түс пропорциялаш екені көріп тұрады. Басым чоң ойса, температура чоң ойады. Температура чоң ойса, басым чоң ойады екен. Сұрау балдар. Шарды үйліп, аны мұздатқышқа салышты. Бір қанша уақыттан кейін, аның көлемі кішірейіп қалғанын байқашты. Бұл жерде қайсы изопроцесс орын алды? Біріншісі изотермалық, екіншісі изобаралық, үшіншісі изохоралық, төртіншісі адиабаттық. Тура айтасыңар балдар, изобаралық. Демек, басым тұрақты кезінде көлемінен температура бұл жерде өзгөргөн. Көлемі де кішірейіп атады, температурасы да төмендеп атады. Эми балдар, изопроцесстер негізгі формуларын жазып алабыз. Бұлар маселе шығарғанда бізге керек болады. Демек, біріншісі T барабар константа, башқаша айтқанда температура тұрақты болса, анда формулабыз V1 бөлінген V2 барабар, P2 бөлінген P1-ге барабар болады екен. Ұшыл жерден қайшылаш көбейту алсақ, V1 P1 барабар, V2 P2. Екінші формулабыз изобара, башқаша айтқанда басым тұрақты кезінде көлемнің температуралығын қатысы дағы константа болады екен. Анда формулабыз V1 бөлінген V2 барабар, T1 бөлінген T2 болады. Ақырғы үшінші формулабыз изохоралық процесс. Көлем константа болғанда басымдың температуралығын қатысы константа болады. Формулабыз T1 бөлінген T2 барабар, P1 бөлінген P2-ге барабар болады екен. Эми балдар, маселеге көңілді бұрғым келеді. Бірінші мәселе, шартын оқуыз. Цилиндрдегі газды қысқанда,
Анын көлөмү 8 литрден 5 литрге чейин азайып, басымы 60 килопаскалга көбөйгөн. Баштапкы басымын тапкыла дейт. Демек, маселенин шартында бизге көлөмү берилди. Демек, V1 8 литр, V2 5 литр. Демек, ал көлөмүбүз бул жерде азайып атат. P2, демек, бул маселенин шартында айткандай, баштапкы басымдан 60 килопаскалга көбөйгөн дегенде P1-ге кошкон болобуз. Анда P2 барабар P1 кошулган 60 килопаскал. Маселенин шартында биз баштапкы басымын табышыбыз керек. Эми балдар берилиштерин жазып алабыз. Табуу керек P1. Бул жерде демек, температура өзгөргөн жок. Демек, Бойль-Мариоттун законун колдонобуз балдар. Бойль-Мариотт законунда T константа болсо, анда формулабыз P1 көбөйтүлгөн V1 барабар P2 көбөйтүлгөн V2 болот. Ушул жерден биз P2нин ордуна маанилерин коебуз. Койсок, демек, биз кадимкидей теңдемени алабыз. Теңдемени чыгарып, белгисиз P1-ди табабыз. Демек, баштапкы басымы 100 килопаскалга барабар экен. Экинчи эсеп. Маселенин шартын окуйбуз. Басымы 4650 паскал, температурасы 27 градус Цельсий болгон газдын температурасын 320 Кельвинге өзгөртүүдө анын басымы кандай мааниге ээ болуп калат? Маселенин шартында бизге балдар басымы берилди. P1 баштапкы 4650 паскал. Андан кийин баштапкы температурасы 27 градус Цельсий. Кельвинге айландып алсак, 300 Кельвинге барат. Акыркы температурасы 320 Кельвин. Табуу керек басым. Ошо температура өзгөргөндөн кийин басымы канчага барабар болот? Берилишин жазып алабыз. Эми балдар, бул жерде көлөмү өзгөрүлгөн жок. Өзгөрүлбөсө, демек, бул Шарль закону болуп саналат. V барабар константа. Формулабыз P1 бөлүнгөн T1 барабар P2 бөлүнгөн T2 болот. Ушул формуладан эгерде P2-ни таба турган болсок, P2 барабар P1 көбөйтүлгөн T2 бөлүнгөн T1 болот. Эми P2-нин формуласына сан маанилерин коебуз балдар. Эсептеп чыгарганда, демек, P2 акыркы басымыбыз 4900 паскалга барабар. Бул формулада көрүнүп тургандай, Кельвин менен Кельвин кыскарат, паскал келип чыкты. Берилишин окуйбуз. Температурасы 30 градус Цельсий болгон газды көлөмү 1,5 литр идишке которсок, температурасы кандай маанини алып калган? Маселеде бизге көлөмү берилген. V1 0,5 литр. Аны биз си системасына айландырып алсак, 0,5 көбөйтүү 10 минус 3 даражасындагы метр кубка барабар болот. Андан башка температурабыз берилди. T1 30 градус Цельсий. Абсолюттук температурага айландырып алсак, T1 барабар 330 Кельвин болот. V2-биз 1,5 литр. Аны си системасына айландырып алсак, 1,5 көбөйтүү 10 минус 3 даражасындагы метр куб болот. Демек, маселенин шартында бизге T2-ни табышыбыз керек. Башкача айтканда, акыркы температураны табышыбыз керек. Маселенин берилишин жазып алабыз балдар. Табуу керек T2. Бул жерде басым өзгөрбөгөндүктөн, демек, Гей-Люсак закону орун алат экен. Гей-Люсак законунда P барабар константа. Формулабыз V1 бөлүнгөн T1 барабар V2 бөлүнгөн T2 болот. Ушул жерден эгерде T2-ни таба турган болсок, T2 барабар V2 көбөйтү T1 бөлүнгөн V2 болуп калат. Ушул формулага T2-ни табыш үчүн сан маанилерин коебуз. Эсептеп чыгаргандан кийин, демек, T2-биз 909
Келвинге барабар экен. Бул жерде дагы метр куб менен метр кубтар кыскарып кетет. Келвин температуранын бирдиги келип чыгат. Ушун менен сабагыбызды аяктайбыз. Бул сабакта биз балдар газ закондору менен тааныштык, изопроцесстерди карап чыктык, абалдын теңдемесине мисалдарды чыгардык. Ушун менен сабагыбыз соңуна чыкты. Кийинки телеберүүбүздө көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.